Талдықорған қаласының тұрғындары бірнеше күннен бері сұйытылған газ тапшылығын тартып отыр. Облыс орталығындағы бекеттерде газ жоқ деген жазу өлінген. Табиғи отынмен қозғалатын көліктер бензинмен жүруге мәжбір. Себебі Павлодар мұнай өңдеу зауыты сұйытылған отынды дер кезінде жібермеген. Ал Жетісу облысы айына 4000 тоннадан астам көгілдір отын тұтынады. Жергілікті билік өкілдері құзырлы органдармен осы мәселеге орай шұғыл кеңес өткізді. Көгілдір отын тек автогаз құю бекеттерінде ғана емес, қаладағы кейбір көпқабатты үйлерде де жоқ. Газ таратушы компаниялар қыркүйекке қажет газдың қаржысын алдын ала төлеп қойған. Алайда газ өндіруші кәсіпорын өз міндетін уақытылы осын орындай алмаған. Сұйытылған газ Павлодардан Талдықорғанға темір жол арқылы 13 күнде жетеді. Павлодар заводтың қазіргі уақытта 61 вагон шығу керек, оның тек қана 5-еуі жолда. Павлодар заводынан біздің облысқа жеткенше 10-13 күн уақыт алады. 5 вагонның көлемі бұл 180 тоннан құрап отыр.